Қала әкімі Рашид Аюпов зейнет жасында болса да қоғамдық жұмыстарға белсене араласып, жас ұрпаққа бағыт-бағдар беріп, қоғамның дамуына зор үлес қосып жүрген ардагерлермен кездесті. Келелі кездесу қаладағы ардагерлер үйінде өткізілді. Аталмыш қоғамдық ұйымның төрағасы Мұратша Түнтеков жалпы ғимаратты таныстырып, атқарылар жұмыстар жайында баяндап өтті. Жиын барысында қариялар қалаға қарасты өзекті коммуналдық, білім және әлеуметтік, ауылдың әлеуетін көтеру секілді мәселелерді көтеріп, Кентаудың керемет келбетін сақтап қалу, оны өскелең ұрпаққа қалдыру аясындағы бір қатар ұсыныс жоспарларын ұсынды. Олар жұмыстың қай бағытта ақсап жатқанын айтып, пікірлерімен бөлісті. Кризисный центр бүкіл аудандарда бар. Қай ауданда алсаңыздар да, үкіметтен бөлінген бюджет бар. Біздің Кентау қаласына келгенде, бұрын кезінде мен осы қалада қала әкімінің орынбасары болып қызмет еткенде, адаптационный центр деп аталатын. Соны осы біздің қаламыздың бюджетінен ашылып, сонда кейін кезеңде сол центр жұмыс істеген болатын. Енді қазір кризисный центр біздің 100 мың тұрғыны бар қаламызда жоқ. Соған сізге үлкен үміт артамыз. Сол центр ашылса, барлығымыздың да жұмысымыз жеңілдейді деп ойлаймын. Қала әкімшілігіне де, аналар кеңесіне де, оның үстінде тәжірибесі бар маман ретінде мен үлкен үлесімді қосуға дайынмын. Рахмет. Көтерілген мәселелерді мұқият тыңдаған қала әкімі қазыналы қарияларымыздың қоғамда алар орны маңызды. Қаланың қала болып қалыптасуында сіздердің еңбектеріңіз орасан, әрбір жүзеге асырылатын жұмыстарда сіздердің кеңестеріңіз, ойларыңыз қажет деді. Қаланы көтеру мақсатында жасалатын істер мен халықтың тұрмыс-тіршілігін түзетуді көздейтін атқарылар жобалар мен жоспарлар жайлы айтты. Жол сапасы бойынша жалпы мына ГЧП деген жас проект басталған. Өткен жылы жаңа 52-ні істеп жатқан сол. Жалпы 69 көшені істейміз деп келіскен. Биылғы бөлініп жатқан ақша ГЧП бойынша 1 миллиард 700 миллион теңге. Бұл аз ақша емес. Бұл халықтың ақшасы. Сондықтан салып жатқан кезде егер қатер жасап жатқан болса, оны айтыңыздар. Мен бір өзім барлығын көріп үлгеремін білмеймін, бірақ мен өзім маңызды жүрем. Бірақ соны бірге тұрғындармен қарап айтып отырсақ дұрыс болатын. Ардагерлермен кездесу әр 90-да ұйымдастырылып, әрбір атқарылатын жұмыстар баяндалады. Жиынға келген қала және әр ауылдың ардагер тұрғындары қаланың даму жолында бірлесе жұмыс жасауға дайын екендіктерін жеткізді. Айта кетейік, қалалық ардагерлер ұйымы қаланың көркейіп, даму жолында өз үлестерін қосып қызмет жасауда. Бүгінде кеңес құрамына 10-нан аса қария мүше. Ұйымның басты мақсаты қазіргі өскелең ұрпаққа жол көрсетіп, кеңес беру. Маржан Бекжігітқызы, Берхан Бейсейітов, Тұран, Түркістан.